Шай, шай қайда екен? Досым, шайхана қайда, айтып жібересің ба? Білмеймін қайда екен. Шай ішетін жер. Білмеймін, білмеймін, қай шай ішпеймін. Мен шай ішпеймін өзім. Кешіресің, шай іше, шай, шайхана деп шай ішетін жер. Білмеймін не айтып тұрғанымды. Мен вообще түсініп тұрған жоқпын сен айтқаныңды. Жоқ, жоқ, досым. Оңға барып көрсей бар. Мекен жайы. Оңға барып көр деймін, ана жақ, оң жақта бар шығар, сол жерде болу керек. Былай жүрем. Жоқ, мында жүресің. Сосын оңға қарай бұрыласың, сол жерде шайхана. Оңға деген не ол? Оңға бұрыл деймін, оңға. Мен анау саған қазір қағаз берем, маған мекен жай жазып берсеңіз. Қағаз жарайды, әкеші бер. Қазір, қазір. Былай жүресің да оңға бұрыл деймін. Ей, жазып бере салшы. Жазсаң, мен тауып алатын шығармын. Жоқ, мен әсо барып көре салайын дегем ғой. Менде қалам бар. Бұл қалам қымбат қалам, абайла. Доғыратын қалам. Мынау не тағы да? Доғырды ғой. Қалай доғыр? Ол сенің темекің ғой. Қол, сенікі ғой мынау. Жоқ, жоқ, темекің деймін. Темекің ғой, қалам ұрды ғой, қаламды ұрды. Жоқ, ей, сен темекің тағы да көрсей кәні басып. Не болды тағы да? Сен мен ойнайын дедің бе? Жоқ, жоқ, жоқ. Менімен ойнайын деп тұрсың ба не? Ойнап, менімен ойнайтын кімсің сен? Сен кімсің деймін? Жоқ, мен емес, анау. Кешіресіңдер, шайхана қайда екенін айтып жібересіңдер ма? Шайхана дейсің ба? Шайхананы қазір ана жақта бар шығар, барып көрсей. Не дедіңіз? Ар жаққа қарай барсай деймін. Мен саған қағаз, сен мекенжай жазып. Жарайды, жарайды. Міне қағаз. Мынау қалам, бірақ қымбат қалам. Абайлайсың ғой, жарай ма? Маған бәрібір. Не мынау? Доғырды ғой мынау. Сен бізде ойнайын дедің ба не? Бала.